Болашақта қоғамның әлеуметтік осал тобына жататын қазақстандықтардың үйлерінде ескірген электр сымдары тегін ауыстырылуы мүмкін. Бұл жайында төтенше жағдайлар министрі құлағдар етті. Илин осылайша жер үйлердегі өрт оқиғаларының саны біршама қысқарады деген болжам жасады. За счет средств. Болашақта жергілікті бюджет есебінен кейбір үйлерді электр қондырғыларын алмастыру мәселесін қарастырып жатырмыз. Өйткені сымдардың қысқа тұйықталуы салдарынан болатын өрттердің саны соңғы уақытта жиі тіркеліп жатыр. Бастама сәтті жүзеге асса, әбден ескірген электр жабдықтары жалғыз басты зейнеткерлер мен көп балалы отбасылардың баспаналарында жаңартылады. Еске салайын, былтырдан бері елімізде осы санатқа жататын азаматтардың үйлеріне улы газ бен түтінге қарсы датчиктер орнатылып жатыр. Олар жергілікті бюджет есебінен және демеушілердің қаражатына сатып алынған. Бүгінге дейін қауіпті ескертетін қондырғылар 120 мыңнан астам жер үйге қойылған. Илиннің сөзінше, Қазақстанда бір жылда 15 мыңға жуық өрт оқиғасы тіркеледі. Олардың 67% жеке секторда. Өткен аптаның өзінде тілсіз жау 19 отандасымыздың өмірін жалмаған.